Сәлем, әлем! Қош келдіңіздер Реал Шымкент парақшасына. Микрорайон Сад, Жайлау микрорайонға жақын жерде орналасқан осындай төрт деңгейлі үлкен особняк шұғыл түрде сатылымға шығып тұр. 8 соттық жерде орналасқан, кіреберісте душ орнатылған. Осындай өте жоғарғы сапада салынған үй, толық решеткаландырылған, цоколі бар, есігінің алдында гаражы бар. Дайын кіріп тұра беретін үйді шұғыл түрде сатылымға шығарып тұрмыз. Брусчаткасының бәрі төселген. Өте үлкен особняк, үлкен отбасыға бар жағдай жасалған. Мінекей, алдында времянкасы бар тұратын, мына жерде керемет отыратын тапчан, беседка. Мінекей, үйдің алдыңғы көрінісі өте керемет, уникальный проект. Төрт деңгейлі, төбесінде үлкен мансардасы бар, полностью бәрі жилое. И мына алдында, мынау жаңа айта кеттім, гараж және мынандай времянкасы бар. Көрсетейік времянкасын. Мінекей, времянка тоже жилая, бір бөлмелі времянка. Мына жақта летняя кухнясы бар. Светін жағайын ба? Летняя кухня. И алдында, есігінің алдында осындай керемет, мінекей, күнделікті отыратын, отбасымен отыратын осындай тамаша тапчан. Үй өте үлкен, 560 шаршы метрді құрайды. Осындай керемет, тып тыныш жерде, қаланың ортасында үй шұғыл түрде сатылымға шығып тұр. Бағасы да нарықтан төмен. Қазір үйдің ішін тамашалаймыз. Толық мәлімет Реалти Шымкенттен аласыздар.